Ассалаумағалейкум, ән сүйер қауым. Шаңырақ орталығының Ақмаңдайлым атты онлайн лекция концерті бар ғұмырын ән әлеміне арнаған 40 жылда қазақтың музыка өнеріне 300-ге жуық туындысын қосқан қазақ вальсінің королі, Қазақстан Республикасының халық әртісі Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына арналады. 20 ғасырдың 60-70 жылдар бүкіл қазақ даласы Шәмші әндермен тербеліп тұрғандай көрінеді. Өйткені ән падишасы Қазақстанның әрбір қаласы мен даласына, ауылы мен ауданына ән арнаған еді. Композитордың осындай атауы шығармасының бірі Төлеген Айбергеновтың сөзіне жазылған Ақерке Ақжайық әні. Шаңырақ саз ансамблінің орындауында қабыл алыңыздар. Жеке дауыста Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Нұржан Сарқанбаев. Ансамблдің көркемдік жетекшісі Резолла Садықов. Саған ауған, самал соқсап жалаудан, жүректе тербетілген ақ жайығым, Ақерке маңсаған ән үлкен. Жаным аудара туған, арыстарынан жаратылған, жайықтың жағалай тал жағасынан, қымбаттым сен маған тіл қаттың. Өзіңсің жаным жан қаққан әнім, Каспийдің толқын тауларым. Сенбісің көгілдір махаббатым, Ал-Қызыл алауға таңдарым. Сенбісің көгілдір махаббатым, Ал-Қызыл алауға таңдарым. Айданым шалқыған бір дидарыңда толқыған нұр. Мен сені көрдім еркем, ерке теңіз, аспанға маржандар шашқанынан. Айырылмас достығыңнан айнағыма қостырдың. Жанымның нұрландырып сенің шолпан, жанарың алаулап барамын. Өзіңсің жаным жан қаққан әнім, Каспийдің толқын тауларым. Сенбісің көгілдір махаббатым, Ал-Қызыл алауға таңдарым. Сенбісің көгілдір махаббатым, Ал-Қызыл алауға таңдарым. Бір сәуле күлімдеген жанарыңнан тербеген. Мен сені балықшының арманыңнан, жан сәулем іздеймін аңсаумен. Арманым саған ауған, самал соқса жалаудан, жүректе тербетілген ақ жайығым, Ақерке аңсаған ән үлкен. Өзіңсің жаным жан қаққан әнім, Каспийдің толқын тауларым. Сенбісің көгілдір махаббатым, Ал-Қызыл алауға таңдарым. Сенбісің көгілдір махаббатым, Ал-Қызыл алауға таңдарым. Өзіңсің жаным жан қаққан әнім, Каспийдің
айтқан мақалдар анаңды Меккеге 40 рет арқалап апарып алып келсең де қарызынан құтыла алмайсың деген соның бір жобасы болып тұрсын деп мен 59 жылдан бастап ана туралы ән жазайын деп ойға түскен. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадың сен маған. Сен бердің құстардың қанатын самғаған, балалық қоштарым өзіңе арналар. Әлдилеп аялап өсірген жемісің, самал жел саябақ құшағың мен үшін. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін, көңліңді көктемдей көзіңнен танимын. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін, көңліңді көктемдей көзіңнен танимын. Өтеуге борышым анашым шын сырын, іздедім сен үшін әлемнің асылын, әлемнің байлығын. Сыйлар ем кеш мені, сыйлар ем ай күнін, қолыма түспеді. Әлдилеп аялап өсірген жемісің, самал жел саябақ құшағың мен үшін. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін, көңліңді көктемдей көзіңнен танимын. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін, көңліңді көктемдей көзіңнен танимын. Етегір қанағат әзірге берерім, балалық махаббат, балалық жүрегім. Бол риза анашым, қолдағы осы бар өзіңе арнаған әнімді қосып ал. Әлдилеп аялап өсірген жемісің, самал жел саябақ құшағың мен үшін. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін, көңліңді көктемдей көзіңнен танимын. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін, көңліңді көктемдей көзіңнен танимын. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Музыка өнерінің
ән жанрына ерекше леп алған Шәмші Қалдаяқов 1930 жылдың 15 тамызы қазіргі Түркістан облысы Отырар ауданында Шәуілдік ауылында дүниеге келген. Оның шығармаларының тақырыптарының әр мазмұндық аумағы өте кең. Композитор шығармаларының ең негізгі тақырыбы елге, жерге, отанға, жарға, атанаға, дос жаранға деген махаббатының бастау алған. Айлы жаз кешінде сырласқан ұзақ түн, сүйкімді бейнеңді жүректе сақтадым. Арманым сол жерден сен едің тапқаным. Арманым сол жерден сен едің тапқаным. Тағы да сол жерге оралдым қайтадан. Әлі тұр гүлдерде самал жел шайқаған. Қол бұлғап жырақта, тауда тұр аңсаған. Сен жоқсың, бірақ та қайдасың қалқажан. Бірде сазгер Қаражан Әбілжазимов есімді досы шаңырақ көтеріп, тойына бір топ жолдастарын шақырады. Араларында сазгер Шәмші мен ақын Мұхтар Шаханов та бар еді. Тойға берер сыйымыз қане? Одан да ән арнайық деп ән жазуға кіріседі. Қаражан достарының жұбайы жаңадан мектеп бітірген балауса қыз еді. Осыны арқау етіп ақын мен сазгер Ақпантик әнін дүниеге әкеліп, жолдастарының үйлену тойына тарту еткен екен.
eдің бір кезде, шашыңа ақпан тек байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойланам. Өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойланам. Нұрлы бейнең қандай жарқын, арманысың қандай жанның, шынарым-ай сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай. Жол жатыр шақырып алдыңда, өмірді росынып шаттығың, білмеймін бой жетіп қалдың ба, шашыңда ақпан тек жоқ бүгін. Білмеймін бой жетіп қалдың ба, шашыңда ақпан тек жоқ бүгін. Нұрлы бейнең қандай жарқын, арманысың қандай жанның, шынарым-ай сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай. Жылдардың еркіне бағынды, жылдарға қол создың жан құрбым, белгісін балалық шағында. Айтшы сен қай жерде қалдырдың, белгісін балалық шағынан. Айтшы сен қай жерде қалдырдың. Нұрлы бейнең қандай жарқын, арманысың қандай жанның, шынарым-ай сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай. Келесі орындалатын ән өткен ғасырдың 70-80 жылдарында жазылғанымен халыққа 30 жылдан кейін кешігіп жеткен. Қазақтың көрнекті ақыны Мұхтар Шаханов өмір өзен өлеңін жанындағы жастық шағында өмірге деген құлшынысы зор болашаққа деген сенімімен кезде үлкен шабытпен дүниеге келсе керек. Біз екеуміз бәйшешекті ерте гүлдедік, қол ұстасып бақыт жарын шертеміз дедік. Қарсы жүріп үйренсек те қар мен жаңбырға, бірақ қарсы тұра алмадық асау тағдырға. Жылдар өмірдің өзенімен ағады кезегімен, сенсің көңіл ашық менің
Turasың sen есте, мен өшсем де өшпе. Асалам, ертеде де кеште, тұрасың сен есте, мен өшсем де өшпе. Алуан гүлдер шуақ шашты бүгін бақшамда, қызғанбаймын бас құшақтың отын жақсаңда. Өмір мынау бақ пен қайғы күнде жарысқан, ақ тілекпен қол бұлғайсың әркез алыста. Жылдар өмірдің өзенімен ағады кезегімен. Сенсің көңіл ашық, менің ғашық ғасырым. Ертеде де кеште, тұрасың сен есте, мен өшсем де өшпе. Асалам, ертеде де кеште, тұрасың сен есте, мен өшсем де өшпе. Жалғыз аққу таудан асып қайтып барады, сағынышын әнге қосып айтып барады. Сол ерке құс мұңын жалығып ерте көктемде, енесің ауылыңнан ұшып өткенде. Жылдар өмірдің өзенімен ағады кезегімен. Сенсің көңіл ашық, менің ғашық ғасырым. Ертеде де кеште, тұрасың сен есте, мен өшсем де өшпе. Асалам, ертеде де кеште, тұрасың сен есте, мен өшсем де өшпе. Бірде Шәмші өзінің бірге Сабырға Асановты ертіп Жамбыл өңірінің аралауға кетеді. Бірге жүрген сапарда екеуі көптеген әндер жазады. Бірі сазын, бірі мәтінін шығарып, жүрген күндердің бірінде Дүнген қызы әні дүниеге келеді. Әуелі бұл әннің сазы, кейін мәтіні жазылған екен. Сазгердің сезімін сүйіспеншілікке толтырып, тәтті етіп әсем әнге арқау болған Дүнген қызы әні бүгінгі қазақтың сүйіп айтар әнінің бірі боп айналып үлгерді. Қастарыңның арасы жалт
басып сырғалым. Қиялғанша ерте келес дүнген қызы арманым, кез боп келсе ертелі кеш сені көзді алмадым. Өзге емес өзіңді ойлап жүр едім, түсінерде бір қазақтың жүрегін сырғалым. Кімге болсын сүйкімді бір баласың, көңілімді баурап алып барасың. Көл құрайсың, күн құрайсың жылда сен, елге жәннәтерге талас баласың сырғалым. Қиялғанша ерте келес дүнген қызы арманым, кез боп келсе ертелі кеш сені көзді алмадым. Өзге емес өзіңді ойлап жүр едім, түсінерде бір қазақтың жүрегін сырғалым. Суық қыс қалды, сен ойлаумен жаз ұзақ түн қысқарды. Бақыт жайлы әнді бірге шырқайып, қонақтатып қойып бауға құстарды сырғалым. Қиялғанша ерте келес дүнген қызы арманым, кез боп келсе ертелі кеш сені көзді алмадым. Өзге емес өзіңді ойлап жүр едім, түсінерде бір қазақтың жүрегін сырғалым. Қиялғанша ерте келес дүнген қызы арманым, кез боп келсе ертелі кеш сені көзді алмадым. Өзге емес өзіңді ойлап жүр едім, түсінерде бір қазақтың жүрегін сырғалым. Қайықтан бірінші рет радиоға шығарған Жамал апа Омарова. Өйткені қайықта 57 жыл жазылды дағы, ол бәйге алылмай қалды дағы, конкурсқа жазған. Бір жыл шамадан бір жатты дағы, 58 жыл көктемде Жамал апаға үйретуім, осы әнімді бір көріңізші деп. Сәулем мені ойландырған, сенің жарқын келбеті.
Қазақтың сүйіп тыңдайтын әндерінің бірегейі Шынарым. Сөзін жазған Еркеш Ибрахим, әні Шәмші Қалдаяқовтікі. Орындайтындар Сәуле Арынғазина және Әлия Закирянова. Даланың гүлдері шешек жарған, өзіңді аңсатып барады. Көктемдей жайнайды асыл арман, ес алғып самалдың шарабы. Өмірдің сәніне сен болмасаң, әнім боп шырқайсың сен қашан. Әлде сен жырмысың, еркелеп жүрмісің, сырмысың жүректі шарпыған. Әлде сен жырмысың, еркелеп жүрмісің, сырмысың жүректі шарпыған. Аяулым қыз болып сен тумасаң, алтын таң ағарып атпастай. Аяулым күлімдеп сен тұрмасаң, аққуда сыңарын таппастай. Өмірдің сәніне сен болмасаң, әнім боп шырқайсың сен қашан. Әлде сен жырмысың, еркелеп жүрмісің, сырмысың жүректі шарпыған. Әлде сен жырмысың, еркелеп жүрмісің, сырмысың жүректі шарпыған. Қаздарда барады қосақтанып, қарлығаш қуалап сыңарын. Билейді гүлдерде шашақтанып, қайдасың сен менің шынарым. Өмірдің сәніне сен болмасаң, әнім боп шырқайсың сен қашан. Әлде сен жырмысың, еркелеп жүрмісің, сырмысың жүректі шарпыған. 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 Бір кезде ес қағылды. Я керіңіз дедім мен. Рұқсат па мызаға деп қалқан құлақтау, қағылес шұқалтақ, орта бойлыда төменіректеу, жұпыны киінген жас жігіт бөлмеге кіре берді. Кел жоғары шық, мызаға сіз мені танымайсыз. Мен Шәмші Қалдаяқ деген жігітпін деді, кекештене сөйлеп. Қайықта мен Қарагөз әндерінің авторы Шәмші болсаң, мен сені сыртыңнан танимын дедім. Тап соның өзі, мен бір ән жазып алып келдім. Соған өлеңді сіз жазсаңыз екен деп қолға салып келдім. Бір айдан соң Роза Бағланова жаңа әнді Қазақ радиосының оркестрі сүйемелдеуімен магнитофон таспасына жаздырды. Сол минуттарда радио студияда менімен қатар отырып, елтей тыңдаған есті журналист Байзақ Құзыбек тұрып, «Мұзағау, мынау әннің шын аты Ақмаңдайлым ғой. Сіз жастар вальс дегеніңіз орынсыз екен. Әншейін қарат» деді. Мен қолма-қол келістім. Әншіге де әсем ат ұнап кетті. Майса алатаудың бөктерінде гүл
шақтың көктемінде. Алдымнан армандаймын жарқ етіп ең қолымда жеткізгендей көкте күнге айналдым ақ маңдайлым, ақылдым балтаңдайлым, жалынды жас дәуренде ұялма жан сәулемде, жақсылықтың жоқ сәулем ерте кеші шадырашы назданшы еркелеші. Сен деген ыстық сөзің артық еді өзіңе, іштей мені тартып еді. Өзгеге өзі қимас өркөнеліп, лебіңмен қорғасындай балқып еді. Айналдым ақ маңдайлым, ақылдым балтаңдайлым, жалынды жас дәуренде ұялма жан сәулемде, жақсылықтың жоқ сәулем ерте кеші шадырашы назданшы еркелеші. Айналдым ақ маңдайлым, ақылдым балтаңдайлым, жалынды жас дәуренде ұялма жан сәулемде, жақсылықтың жоқ сәулем ерте кеші шадырашы назданшы еркелеші. Халқы сүйген, халқын сүйген композитор Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына арналған Шаңырақ орталығының Ақмаңдайлым атты онлайн лекция концертін қазақ жұртын ғажайып әндермен тербеткен Шәмші Қалдаяқовтың музыкалық мол мұрасы ұрпақтан ұрпаққа жалғаса берсін деген ниетпен тәмамдаймыз. Сау, сәлеметте болыңыздар.